6. Айбын 2020. Республикалық әскери патриоттық жастар жиынының қатысушыларына жалынды сәлем. Бүгін жиынның алғашқы байқауы айбындарына зияткерлік ойына аяқталды. Жиын қатысушылары 4 күн бойы айбындарына атағы үшін сайысты. Зияткерлік ойының нәтижелерімен жас сарбас республикалық әскери патриоттық қозғалысының төрағасы капитан Мендіғалиев Мейірбек Оразұлы толығырақ таныстырады. Зияткерлік ойында төрешілер алқасы қорытындылады. Айбын дарыны зияткерлік ойының нәтижелері. Үшінші орынды Нұрсұлтан қаласындағы Жаслан республикалық мектебін тәрбиеленушісі Мәулімбердиев Диас иеленді. Ол 25 сұрақтың 18-іне дұрыс жауап беріп, 16280 ұпай жинады. Екінші орын Батыс өңірлік қолбасшылығының Батыс әскери патриоттық клубының тәрбиеленушісі Иманова Аружан иеленді. Аружан 25 сұрақтың 20-сына дұрыс жауап беріп, 19750 ұпай жинады. Зияткерлік ойынның жеңімпазы Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің жас шекарашы әскери патриоттық клубының тәрбиеленушісі Жаркенов Даниял. 25 сұрақтың 24-ке дұрыс жауап беріп, 26580 ұпаймен көшбасшы атанды. Барлық жеңімпаздарды құттықтаймыз. Және алдағы жалпы командалық конкурстар мен сайыстарда сәттілік тілейміз. Айбын 2020. Өзіңнен асып түс.